құрметті тыңдаушылар біздің лекциямыздың тақырыбы түркі дәуірінен маңғол дәуіріне дейінгі қазақтың байырғы далалық тайпаларының тарихы деп аталады біз бүгінгі лекциямызда сол далалық тайпалық мемлекеттердің ішінен керейлерге тоқталамыз тоғызыншы ғасырдың орта кезінде ұйғыр қағанаты деп аталатын қағанат тарих сақанасынан жойылды бұл енді айтарға ұйғыр қағанаты бен, бұл өзінен бұрынғы көк қағанатының жалғасы болатын ол саяси жүйесі жағынан иерархиялық тәртіп жағынан әскери тәртібі жағынан ә, шаруашылығы жағынан діни ұстанымы тілі дәстүрі жағынан барлығы жағынан сол көктүрік қағанатының мұрагері болатын бұл жерде айырмашылық не айырмашылық тек қана билеуші тайпа өзгерген болады. бұрындары ашина тайпасы билік басында болса енді яғлақар тайпасы билік басына шыққан еді бірақ бұл кезде бүгінгі біздің тарихшыларды шатастыратын ұғымдар пайда бола бастады бірі жаңағы ұйғыр атының өз атауына байланысты болса енді бірі сол мемлекеттің құрамындағы қалықтың ә, этнокомпоненті, жөніндегі ә, атаулар еді яғни оғыздар туралы атаулар ол кезде тоғыз оғыз және сегіз оғыз деген ұғым пайда болды түркілер деп айтылмайтын бұл құрттың атын жаңылып малта қойғанмен бірдей еді шын мәнінде жаңағы сегіз оғыздар да тоғыз оғыздар сол бағанағы түркілердің жалғасы еді сол ұйғыр қағанаты оның атауы туралы тоқталатын болсақ бұл ұйғыр деген сөз жаңағы ұю бірлесу деген мағынаны береді ұю яғни ұю етістігінің болжалды түрі ұйғыр ұйытын ұйғыр деген мағынаны береді бірлесуші деген мағынаны білдірді бұл байырғы өзіміздің көне түркілердің сөзі еді мысалы айды айранды ұйыту, айрандай ұю дегеннен ә, ә, осы сөз шығады ал енді кейін қандай жағдайлар орын алды біз және заманымыздың тоғызыншы шы сегіз 840-шы жылы түркі қағанаты ә, біркен түркі қағанаты яғни yani ұйғыр қағанаты тарих саханасынан жойылды дедік бұл кезде солтүстік батыстағы ұйғыр қағанатының солтүстік батысында қырғыз қағанаты күшейген болатын енесай өлкесіндегі ал ұйғыр қағанатының өзінің саяси орталығы қай жердеді? ол мына орталық Монголияның ә, орхон тоғыла өзендерінің аумағын деді міне орқын өзені міне тоғла өзені екеуі бірігіп ә, енисей ә, жанағы ә, селенгі өзені болып байқала құяды осы селенгінің басындағы осы екі айрық өзен осы екі өзеннің бойы көне түркілердің ұйығ жұрты екені саяси орталығы болады. осы жерде қара Баласағын қаласы бой көтерген еді көне түркі қағанатының соңғы кезінде Үйғыр қағанаты кезінде бұл Баласағын қаласы гүлденген еді дәл осы өңірде осы өңірде біз тілге тиек етіп отырған көнедегі керейлер мен наймандардың жаңа мемлекеті пайда болды Үйғыр қағанатының орнында. Үйғыр қағанатының жойылуына сол қағанаттың өз ішіндегі діни алауыздық себеп болды Үйткені бөгу қаған яғни тәңір қаған ә, 700 63-ші жылы таң империясының астанасы Чаңан қаласына барған кезде сөз жүрде манихей дінінің екі ә, дін таратушысын өзімен бірге қарабаласағұнға алып келеді және өзі де сол манихей дініне ә, сенім артады сол дінге Ө, со діннің ә, мүритіне айналады және келгеннен кейін өзінің қалқына осы дінді қабылдау туралы пәрмен түсіреді бірақ бұл дін түркілердің бұрынғы тәңіршілдік дініне ұқсамайтын бұл дінде жануарлардың етін жеуге тиім салынатын өсірууді өсіруді дәріптейді сол себептен патшалықтың ішкі бөлігінде үлкен алауыздық пікір сайыс пайда болды пікір талас пайда болды ертеден көшпенді мал шаруашылығымен шұғылданатын халық бірден егіншілікке қалай мойын бұрады қалай еттемей көгініш жеуге көшеді оған олар жасап жатқан жердің тарихи географиялық жағдайы климаттық жағдайы қалайы, Ә, мүмкіндік береді сондықтан пікір алауыздығы болды биліктегілер екі жар болды хан мен ханның уәзірлері екі жар болды ә, әскер бүтіл ә, сол замандағы қарулы күш екі жар болды ә, Өстіп тұрған кезде олардың ішінен белгілі бір адамдар жаңағы енді әне күшейіп келе жатқан әлі өтті енесай бойындағы қырғыз мемлекетіне барып сол жерден әскер бастап келіп жаңаға жаңағы сауын қаласын өртеп ұйғыр қағанатын орталығын сол жерде қағанаттың жаңағы ә, манихий сенім артушы мүриттерін қағаннан бастап жазалайды қынадай қырады сөйтіп хан әулеті аман қалғандары қашып орта азияға кетеді бір бөлігі идіқұтқа бір бөлігі хыши дәлізіне қарай үш бағытпен үш жаққа босып кетеді ал енді осының құрамында жасаған 8 оғыздар мен 9 оғыздар қырғыздардың көмегінде патшаны қағанды аударып тастағаннан кейін қырғыздар қайтып кеткеннен кейін енді өздері өз алдына жеке мемлекет құруға атсалысады сөйтіп сегіз оғыздар бір басқа тоғыз оғыздар бір басқа жаңа мемлекет құрады бұл шындап келгенде біздің заманымыздың он екінші он үшінші ғасырларында тарих сахнасына шыққан наймандар мен керейлердің мемлекеті болады керей мемлекеті құрылған кезде олардың жерінде ә, орда қаласы және қатынбалық қаласы болған бұл жердегі орда қаласы қытай деректерінде жазылып қалған бұл орда балық болуы мүмкін ал қатунбалық қаласы да сол орқон өзенінің алқабында орналасқан негізінен керейлердің тарихи жасаған жері ә, онан өзенінің жоғарғы қысыменен кенді тауының батыс мен қазіргі қарағұрым тауының алқабы және оның сол солтүстік жағы орхонға дейінгі алқаптарды алып жатқан осынау кең байтақ алқапта керейлер ерте кезде ерте кезде ә, зубу деген атпен қытайдың тарихи деректерінде қатқа түскен Зубу. енді бұл зубулар екі түрлі болады біреуі оңтүстік болады, біреуі солтүстік зубулар керейлер солтүстік зубуға жатқан бұл қай кезең бұл қытайда таң мемлекеті жойылып оның орнына ляо мемлекеті яғни қыдандар қидандар мемлекеті орнаған кезең болады. қидандар кім қидандар көне түркі ескерткіштерінде айтылатын шығыстағы қытандар кезіндегі хан патшалығының орда естеліктерінде таң дәуірінің орда естеліктерінде айтылатын шығыс құлар бұлар сиянби текті халық бұлардың тегі сенбилер бұлар біздің заманымыздың ші ғасырына келген кезде күшейген күшейіп таң мемлекетіне қауіп төндірген түріктермен бірге сол кезде түріктер таң мемлекетіне өздерінің ә, айтқан орындату үшін ә, шығыстағы қытандарға соққы беріп оларды бір мезгіл тарих саханасынан жоқ қылып жіберген бірақ кейін келе бұлар тағы қайта күшейіп таң мемлекеті әлсіреген кезде бұлар оңтүстікке қарай ойысып ә, жаңадан мемлекет құрды Ляо деген бұл сол қытан мемлекеті бұны қарақытайлар мемлекеті депте де атайды тарихта ляо мемлекеті деп де атайды Ляу енді ол қытайлардың тарихнамасы бойынша қойылған атауы жарайды осы ляо мемлекеті кезінде цзубулар өте күшейген жаңағы сол түстіктегі зубулар біз айтып отырған жаңағы керейлердің ата бабасы зубулар бұлар күшейгені соншалық ляу мемлекетінің ә, тежеуіне тежеуіне көнбеген бірнеше рет қатты қарсылықтар қозғаған соның бірі ә, жиланың көтерілісі Оның кейінгі Мақұстың көтерілісі макус кім Мақұс... Ә, Живейни де айтылатын жаңағы ә, рашид де айтылатын марқұс керей оң ханның ә, бұйрық ә, тұғырыл арғатасы. енді марқұстан екі ұл туған ол ә, құржақұс қан және горхан ал құржақұс қаннан тұғырыл ә, тұғырылдан кейін ерке қара, Оның кейін тай темір бұқа темір илкек темір сонан кейін керейтай деген алтылы болған осының ішінде тарихта аты қалған жаңағы тұғырылқан тұғырылқанға ляо мемлекеті және зин мемлекеті сол бұған оң хан ван деген атақ берген ал біз және Маркус туралы айттық оң ханның атасы яғни атасы әкесінің әкесі ол бір бір жылы яу мемлекеті тарапынан қолға алынып ұдайы 10 жыл бойы яу мемлекетімен қарсыласып ақырында қолға түсіп өлтіріледі өлтірілгеннен кейін бұны ля мемлекеті бұның жерін бөліске салады бірақ жаңағы зубулар сонда да есе бермей өзінің мемлекеттілігін қорғап қалу үшін күреседі бой бермейді бұл керейлердің тарихындағы ең даңқты жампоз, ең мақтан тұтарлық тарихи тұлға марқуз бұйрықхан бұл марқуз раидадиде жаңағы татарлар тарапынан өлтірілді ә, делінеді жаңағы ә, ағаш атқа шегеленіп мейлі қалай болсын бұл сол заманда қытай тарихында көшпелілердің тарихында айрықша із қалдырған өзінің мемлекетін елін жерін қорғаған тұлға бірегей қаған ал енді кейін не болды кейінгі жағдайларға келетін болсақ ыыы ә, кейін құржақұс бұйрыққан керейлерді басқарды құржақұс бұйрыққан дүниеден өткеннен кейін керей мемлекетін ә, оның үлкен ұлы тұғырлылхан басқарды енді тұғырыл ө, деген сөздің өзі бір алып алмыр аты екен сол заманда ол туралы ө, тарихи деректерде рәшид адинде айтылады ол жаңағы қырғидай тиетін алып құс болған дейді мүмкін соқ қырғидың өзі болуы мүмкін жаңағы топ топ құстарға қырғидай тиіп қанатымен дауылпаздай соғып өтетін сондай құс болған екпені күшті құс болған дейді соған бола соған ә, тұғырыл деп ат қойған дейді ал енді оның екінші аты уаң хан қытайша уаң ә, ол деген сөз патша деген сөз оны түркілер оң хан деп атап кеткен ал енді осы керей атауына тоқталып өтетін болсақ осы жерде ораты келгенде айта кетейін бұл керей деген сөзді әртүрлі түсіндіреді а, тарихи деректерде оны біреудің жеті ұлы болған екен жеті ұлы да қара болған екен түрі сондықтан оларды керейлер деп атаған дейді қара деген сөз дейді енді әбілғазы харезимидің жаңағы шежіре түрік кітабында керейде айтады ешкім кесе бермейтін ә, бір, бір ауызды сондай алгеуде ә, өз, өзінің айтқанын жөн көретін сондай адам дегенді білдіреді дейді ал енді бөменде де келіспейді кейбір тарихшылар мысалы моңғол тарихшысы менің өзімнің ұстазым нұрбо ол айтады да, керей деген сөз қарға деген сөз дейді өйткені керейлер қарғаға табынған дейді ал енді бұны да жөндеп қояйықы бұл керейдің төтемі қарға болса онда кейбір тарихшылар олар қабанға табынған дейді осындай әртүрлі жорамалдар бар ал енді керейлердің осы және біз мекенденген жері туралы айтып кеттік дәл осы тұғырыл оң ханның дәуірінде керейлер алмағайып заманда бастан кешті бұл шыңғысханның дүниеге келген және есейген кезеді. еді тұғыр оңқан шыңғысханның әкесі есукей бахадүрмен де дос болған екен және оның өзімен де әкелі балалы байланыста болған алғашында тұғыр оңған әкесі құржақыс бұйрыққаннан тақты ағаларының және інілерінің рұқсатынсыз тартып алған деп айталады. бірақ оның үлкен ұл екендігіне ә, негізделсек ә, ол далалықтардың заңы бойынша оның тақ мұрагерлігі ә, заңды деп қарауға болады бұл жерде қырқыс жаңағы інілерімен Ә, құрған сияқты кіші әкелерінің сол торылды ә, таққа жол атпау ниетінен туындаса керек нәтижесінде Құрған көп әскер жасақтап тұғрыл оңқанды тұғырылды тақтан тайдырып қуып жібереді бұл алғашында болған оқиға сонымен ол есукей бахадұрға барып есукей бахадұрдың көмегімен қалың қолмен келіп ә, тақты қайтадан тартып алады дағы гөрханның өзін қуып жібереді артынан тұғырылдың інісі еркеқара ағасынан қорқып өйткені ол өзі горхан жағында болған алдында мені де өлтіреді деп көрші жатқан найман қандығына қашып барады және наймандардың көмегімен тұғырылды қайтадан тақтан тайдырады нәтижесінде тұғырыл ә, біраз адамдарымен Ордазияға қарақидан мемлекетіне одан кейін таңғыттарға барып біраз сергелдеңдікті бастан кешеді кейін қиын қыстау күндерді басынан кешіп оның өзіні бойына қайтып келіп баяғыдағы андасы есукей бақадырдың ұлы шыңғысқанды табады ол кезде шыңғысқан хан аталмаған кез демужін деп аталып жүрген кезі болатын теміржүн екеуі ұзақ ойланып тиянақты жоспар құрып тақты тартып алудың жобасын қарастырады нәтижесінде олардың жобасы сәтті болып ә, тұғыры лонған ерке қарадан қайтадан бейлікті тартып алады нәтижесінде керейдің бір топ игі жақсылары қайтадан ә, көрші жатқан найман ғы, инаныш білгі бұқа ханның елін барып паналайды сонымен былай қарап отырсақ тұғырыл қанның билікке келуінің өзі бір алмағайып жағдайда орындалған оның бауырлары кіші әкесі ә, оған негізінен оппозицияда болған бүгінгі сөзбен айтқанда осындай жағдайда олардың өз ұлысынан шығып кетуі және өзіне ылғи да оппозицияда жүруі керей мемлекетінің бұрынғыдай күш қуатын қайта қалпына келтіруіне мүмкіндік бермеді керісінше оң ханның теміржүнге жақындығы әкелі балалы байланысы оған деген Ә, шексіз сенімі иә yeah. осындай байланыстардың нәтижесінде біздің заманымыздың бір мың да екі жүз төртінші жылы керей мемлекеті шыңғысхан тарапынан жойылды бұны не дейміз шыңғысханға қосылды дейміз бе жоқ жойылды дейміз бе бұл жерде екі нәрсеге назар аударғанымыз дұрыс бірінші ә, шыңғысханның яғни теміржүннің оң ханмен ат кекілін кесісуі ол керей мемлекетіне үзілді кесілді соққы берудің қарсаңында өзінің ә, тонды туған әкесі яғни сыйлайтын әкесінің андасы Оңханға ең соңғы арыз арманын айтып ренішін айтып сәлем жолдайды бұл тарихи деректерде жазулы тұр сол жерде шыңғысхан оған бүтіл өзінің ренішін ішкі құсасын ақтарады енді хан әке сен маған ренжіме мен осылай істеуге тура келді дейді сөйтіп әскер аттандырып ә, керей хандығын ә, бір соққымен басып алады бірақ соғыс кезінде қатты қарсыласушылар да болды ол туралы да тарихи деректерде жазылған күні түні ә, ы әскерімен шеп тартып тұрып шайқасқан орданы қорғаған ерлікке толы тарихи оқиғалар болған мұны да керек сондықтан бұл жерде қосылды деуден көрі керей мемлекеті белгісіздік жағдайында өңмен түстің арасында ә, сенім мен сенімсіздіктің жағдайында өзінің мемлекеттілігін жойып алды деуге болады сол бір тарихи тұрғыдан қарағанда әрине шыңғысхан қыр даладағы көшпелі тайпалардың басын біріктірді қазақтың көшпелі тайпаларының басын біріктірді бұл тарихи ә, тұрғыдан қарағанда ә, бұл бір прогресс еді егер сол кезде шыңғысхан бүкіл далалық тайпалардың басын біріктірмегенде біз сол тайпа тайпа бол, күйінде тайпалық мемлекет күйінде қалар ма едік жоқ басқа бір қалықтардың ұрамына кіріп кетермедік. ме ә, сол ұлы процесс қазақ қалқының басын біріктірді ә, ал керейлердіңы ә, теміржүнге қарсылығы өз елін жерін қорғауы ол сол бір тарихи тұрғыдан қарағанда ода дұрыс болды оны да отаншылдығы деуге болады олардың мемлекетшілдігі деуге болады ә... сондықтан біз тарихи мәселелерге қараған кезде ә... сол бір тарихи шарт жағдай аясынан алып қарастыруымыз керек және бүгінгі күн тұрғысынан тарихи даму тұрғысынан объективті баға беруге біз кейбір тарихи оқиғаларға сөйтіп біздің заманымыздың 13-ші қасырының бас кезінде керей мемлекеті тарих сақанасынан жойылды ал тұғыры лоң хан тұғыры ол шынын айтқан кезде ә, жаңағындай белгісіздік жағдайда бар мен жоқтың арасында сенім мен сенімсіздік жағдайында ода тарих саханасынан кетті деп болады оның ордасы ойран болған кезде ғол, ол екеуі қашып шығады бірақ тарихтың трагедиясы сол ә, алдында ерке қараны паналатқандық үшін талай шайқасқан ә, шауып алған ә, найман мемлекетіне бар паналыға тұра келеді бірақ сол жылда ә, ол дүниеден өтеді ал баласы ол өз жайына кетеді саңғұн оның баласының ұлының аты бірақ екеуін салыстырған кезде санғұн әкесіне наразы болған өйткені бұл мемлекеттің тағдыры бір әкесінің айтуыменен шешіліп бара жатты сондықтан ол әкесіне ұдайы ескертумен болды теміржүн туралы және оның ниеті туралы бірақ әкесі ұлына сенім артудан гөрі шыңғысханға жүнге көбірек сенім артты бұны тағдыр дейміз енді тағдыр тарих солай болды тағдыр басқаша болды сөйтіп шыңғысханның қыр сақараны біріктірудегі ең алғашқы үлкен жеңісі керей мемлекетін бағындыруымен аяқталды керей мемлекетінен басқа оның керей мемлекеті оның жауы емес еді одақтасы еді бірақ артынан ә, тұғырыл оң қанға деген жаңағы өкпе назы себебінен ол жауын айландырды және оны басып алды мемлекетін жойды керейлерді. керей мемлекеті өз кезінде Ә, дамудың биік деңгейіне көтерілген мемлекет болатын оның шаруашылығы мәдениеті қарыштап дамыған ә, онда діни әр алуандылық өмір сүрген ол кезде ислам діні бұл мемлекетке әсер ете қоймаған кез мемлекетте негізінен екі дін болған бірі христиан діні енді бірі ә, тәңіршілдік дін шаманизм христиан ә, болғанда да христианның нестериан мәзхабы сектасы бірақ оның өзі де жалпы халықтық сипат алмаған тек қана жаңаға билеуші топтың ішінде ғана осы дінге сенетіндер болған азды көпті жаппай деп айтуға болмайды оны олай жазып жүрген батыстық миссионерлер сол кезде осы 13 үшінші ғасырға кезінде он екінші ғасырдың аяғы мен он үшінші ғасырдың бас кезінде еуропалық ә, кезбелер ііі ә, ренталистер ең алғашқы ііі ә, жаңағы миссионерлер ә, шығысқа көптеп келген әсіресе осы ә, моңғол даласына қазіргі моңғол даласы деген сөз ол кейін шыққан атау бұрын бұл түркі даласы еді сондықтан біз бұны шатыстырмауымыз керек Бір жерде үлкен тарихи географиялық бағана бар ол ол даланың тарихын бүгінгі Монғол есіміне байланысты басқаша қарастыруға келмейді бұл Монғол даласы байырғы түркілердің ғұндардың атамекені тарихтың үлкен эстефатасы енді моңғолдардың қолына көшті алғашында ғұндардың қолында болды империя ғұндар империясы болды Оның өйін түркі империясы болды осы далада енді осы далада ә, моңғол империясы ә, пайда болды бұл жерде моңғол деген халық ода да байырғы халық моңғол деген атау тақтай деректерінде ерте қатқа түскен және ұян патшалығы кезіндегі тарихи деректерде монғол деген сөздер көп кездеседі Сонықтан, монғол деген қалықты барлығын жоққа шығаруға оның тарихын жоққа шығаруға болмайды. Керейлердің тарих сақынасында осылай пайда болуы дамуы және ә... тарих сақынасынан кетуі бұл бір үш үлкен кезең бірінші кезең сөзімізді қорытындылап айтатын болсақ жаңағы марғұз қағанның кезеңі Марғыз қағанның кезеңі керей тарихының ең даңқты кезеңі ол кезде ә... бүтіл жүз жыл бойы жүз елу жыл бойы керейлердің тарихы яғни көне зубулардың тарихы Лео мемлекетімен қидалы күрестерге толы болған ең соңында жаңағы джила және марғұз ханның өлімімен аяқтады бұл тарих одан кейінгі тарих марғұздың ұрпағы құржақұс бұйрықханның заманы бұл кез салыстырмалы бейбіт дәуір еді өйткені бұл кезде мемлекеті жойылған ляу мемлекетінің орнына келген ә, зин мемлекеті алтын патшалығы қырдаланы өз қоласына алуға ұмтыла қоймаған кез болатын міне осы аралықта ә, моңғолдар бас көтергенге дейінгі осы бір кезеңде ә, керей мемлекеті бейбіт таму дәуірі болды ал оңқанның заманы бұл алмағайып дәуір деуге болады сонымен бүгінгі лекциямыз аяқталды тыңдағандарыңызға рахмет